Қуандық Бишімбаев зайыбын асқан қатыгездікпен 10 сағат бойы азаптап өлтірген мемлекеттік айыптаушы Айжан Аймағанова. Атышулы сот отырысындағы жар сөздің бірінші күнінде осылай деді. Дәлел ретінде Салтанат Нүкенованың жарақат салдарынан басына қанша қан құйылғанын көрсетті. Прокурор сотталушылар марқұмның мәйітін жасырмақ болғанына сенімді. Байжанов марқұмның телефонын алдымен фитнес орталығына, одан кейін үйге апарған. Ал Бишімбаев жедел жәрдем шақырудың орнына мүсәтір спиртін алғызған. Оның көмегімен қылмыс орнындағы заттардан Салтанаттың саусақ іздері мен денесіндегі қан түсірткен. Ал жедел жәрдемге Нүкенованың қайтыс болғанына 5-6 сағат өткеннен кейін барып хабарласқан, дейді прокурор. Айжан Аймағанованың Бишімбаевты ақылы болғанымен, ақылды болғанымен жүрексіз адам деп сипаттап, ауыр жазалануы керек деп мәлімдеді. Бұл әлі жарыссөздің бірінші кезеңі. Бүгін сотталушының қылмыс жасағаны қаншалықты дәлелденгені талқыланды. Сот отырысы ертең де жалғасады. Жарыссөз аяқталғаннан кейін ғана сот үкімі шығарады.